Өзгеріс ойдан басталады. Шынар Әбілді аудармаларынан. Жақсы көру. Кей адамды жақсы көреміз, тек жақындамаймыз. Олар алыстаған сайын сұлу, көркем, асқақ, қымбат бола түседі. Кей адамды жақсы көргенде етене жақын боламыз. Барымызды беріп, бар әңгімемізді айтып, онымен айырылысу өте ауыр екенін сезінеміз. Онсыз өмір сүру мүмкін емесін мойындаймыз. Кей адамды жақсы көргенде әдемі хикаяны жасап шығарғымыз келеді. Кездесуге себеп ойлап тауып, оны көруге сылтау іздейміз. Онымен шын өмірден гөрі қиялда көбірек өмір сүреміз. Кей адамды жүрек түкпірінде сақтаймыз. Үнсіздікпен жанымызды жараласа да төземіз. Оның өзіңе деген махаббатын құпия сақтайсың. Себебі араны шан теңіз кедергі бөліп тұр. Салдары сұмдық болу ықтимал. Жабық есіктің екі жағында қалғанымыз жөн дейміз. Кей адамды жақсы көргеніміз сонша, жерді соған деген махаббатқа тойдырамыз. Ол туралы жарияға жар саламыз. Әрдайым оны сөз етеміз. Оның қасымызда болғанына мұқтажбыз. Ол бізге ауада да, суда да қажет. Ол жоқ болса, тыныстау қиын. Одан алыс кету мүмкін емес. Кей адамды одан артығын таппаған соң жақсы көреміз. Жақсы көруге шөлдегенде сондай жанның құшағына құлаймыз. Күн өтеді, жыл өтеді, уақыт тоқтамайды. Серіксіз қалудан қорқамыз. Кей адамды махаббаттан басқаға лайық болмаған соң жақсы көреміз. Оған махаббаттан өзге ештеңе ұсына алмаған соң жақсы көреміз. Одан әдепті болуды үйренеміз. Бірақ жақсылық жасауды үйренеміз. Онымен бірге өз өмірімізді қайтадан бояй бастаймыз. Кей адамды қанша жақсы көрсек те, оның жүрегі үндемей қалады. Ренжиміз, морсынамыз, қайғылы махаббатқа душар боламыз. Оны жек көріп кете алмайсың. Ұмыта да алмайсың. Ол сияқты басқаны жақсы көріп те кете алмайсың. Ортақтығы жоқ, махаббатты жоқтаймыз. Кей адам біз жақсы көргендей, бізді жақсы көрсе дейміз. Авторы Халил Джебран.